Армысыздар, құрметті көрермендер, кезекті жаңалықтар легіне береміз. Жақында ғана қажылыққа барып келген отандық танымал әнші Серікбол Сайлаубек қасиетті мекеннен алған әсерімен бөлісті. Өздеріңіз білетіндей, осы жылдың басында қаңтар айының ортасында қасиетті Мекке, Мединаға барып қайттық. Алланың қалауымен, Алланың шақыруымен барып қайттық, әсеріміз өтті. Сондай бір үлкен әсер алып келдім. Ең басы сол жаққа баруға осы жердегі барша қазақ бауырларымызға Алла тағалам бұйыртсын. Барып қайтыңыздар. Өте тамаша жер. Біршама хит әндерін орындаушысы тыңдармандардың шығармашылығына қатысты тың жаңалықтармен қуантуды жөн деп тапты. Шығармашылығымда жаңалық өте көп, жақында тағы да бір дуэттер, трио жазылып жатырмыз, бейнебаяндар түсірейік деп жатырмыз. Оның бәрін айта берсем қызық болмайды, сондықтан да жаңалықты жаңалық кезде экраннан көре жатарсыздар. Елімізге танымал дуэт хит әндерінің орындаушылары жарасымды жұп, Беркут пен Айшаның қандай жаңалықтары бар? Енді бізде жаңалық, мына жаңа әніміз шығып жатыр, және де мынау супер агенті деген кинотуындымыз жарық көріп жатыр. Осы 17 наурыздан басталды. Сондықтан да киномызды тамашалаңыздар. Шеф, вызвали? София сбежала в Дубай. Возьми кого-нибудь с собой. Есть кто на примете? Есть один серьезный человек. Сека, собирайся и быстро выезжай в аэропорт. Летим в Дубай! Куда? Барлықтарыңызды әрқашанда көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болып жүре берсінші, сол үшін біз тырысып жатырмыз. Сол үшін біз еңбектеніп жатырмыз. Рахмет сіздерге. Қазақстандық форте трио ансамблі Италияның тарихи сахналарында өнер көрсетті. Ансамбль Италиядағы ірі консерваторияларының бірі, Луиджи Керубини атындағы Флоренция консерваториясында концерт қойды. Атап өтейік, форте трио ансамблі Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт ұйымына қарасты музыкалық ұжым. Отандық өнер жұлдыздары арасында көкпар беру сәнге айналғаны сөзсіз. Бұл жолы танымал актер Әзілкеш Нұржан Төлендиев әкесінің мерейтойына орай Түркістан қаласы Бортөбе атшабарында 50 мың адамға көкпар берді. Танымал актер ақын Рамазан Амантай басты рөлді сомдаған «I Go To School» фильмінің премьерасы өтті. Аталмыш фильм «Бизнес по-казахски» в Турция киносының жалғасы ретінде түсірілген. Жаңалықтар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыздар.